Қазақ боксының Париж Олимпиадасындағы сәтсіздігінен кейін үлкен реформа болатыны белгілі болды. Нәтижесінде 43 Азия чемпионын, 7 әлем чемпионын дайындаған бапкер Қазақстан ұлттық құрама командасының бас бапкері болып тағайындалды. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері. Бүгінгі шығарылымда бас бапкер болып тағайындалған Қайрат Сатжанов туралы оның жеке бапкер ретінде жеткен жетістігі мен аға бапкер бас бапкер ретінде көрсеткен көрсеткіштеріне толығырақ тоқталып өтетін боламын. Қайрат Тұрсынханұлы Сатжанов 1990-2006 жылдар аралығында Аягөз қаласында спорт мектебінде аға жаттықтырушы қызметін атқарды. Сол жылдары халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері Қайырменов Бауыржан мен Бақтыбазаров Мақсат секілді елімізге белгілі боксшы ағаларымызды дайындап шығарды. Бауыржан ағамыз бен Мақсат ағамыздың жетістіктеріне көз жүгіртер болсақ, әлем чемпионатының қола жүлдегері, мұнайлы елдер арасындағы әлем кубогының жеңімпазы, Азия чемпионы, Азия ойындарының қола жүлдегері, жастар арасында әлем чемпионатының қола жүлдегері және әлем кубогының күміс жүлдегерлері атанған. Қарулы күштер арасында әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері, жастар арасында әлем чемпионатының жүлдегері Әргебаев Рустам ағамыздың да біршама жеңістеріне себепші болған. Жастар арасындағы әлем чемпионатының қола жүлдегері, Азия чемпионатының жүлдегері, көптеген халықаралық турнирлердің жеңімпазы Мейіржан Жақсылықовтың да жеке бапкері болды. Жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатының күміс жүлдегері Жақыпбеков Асхат секілді шәкірттерді тәрбиелеп, жоғарғы деңгейге шығарған білікті бапкер. Аягөз ауданының 2-ші шақырылымының депутаты болып тағайындалды. Аягөз ауданының құрметті азаматы. 2004-2005 жылдар аралығында жасөспірімдер арасында Шығыс Қазақстан облысының аға жаттықтырушысы болды. Сол жылдары Шығыс Қазақстан облысы Қазақстан чемпионатында жалпы командалық есепте бірінші орын алған еді. 2006 жылы Шығыс Қазақстан облысы жастар арасында аға бапкер болып Қайрат ағамыз дайындаған сол жылғы жастарда Қазақстан біріншілігінде жалпы командалық есепте бірінші орынға шықты. Қателеспесем сол жылдары Жақсылық Ілиясов, Әділет Егізіков секілді Шығыс Қазақстаннан шыққан боксшылар Азия чемпионаттарында да алтын медальмен ел қоржынын толтырған болатын. Ал 2008 жылы Шығыс Қазақстан облысының ересектер арасындағы бас бапкер болып жұмысқа кірісті. Таразда өткен ересектер арасында Қазақстан біріншілігінде жалпы командалық есепте 3-ші орынға табан тіреді. Ал 2010 жылы ересектер арасында Астана қаласында өткен Қазақстан чемпионатында Шығыс Қазақстан облысының боксшылары 7 медальға иелік етті. Оның 4-і алтын. Осылайша командалық есепте 1-ші орынға шыққан еді. 2010 жылы тамаша спорттық бапкерлік нәтижелерден кейін Қазақстан жастар құрамасы аға жаттықтырушысының көмекшісі болып қызметке шақырылған болатын. Ол кездегі аға бапкер Мұрат Мұстафин ағамыз. Сол кезде жастар құрамасында 1993-94 жылы туылған боксшылар. Атап айтатын болсақ, Жәнібек Әлімханұлы, Мейірім Нұрсұлтанов, Тұрсынбай Құлахмет, Дәулет Дәукенов секілді бүгінгі күнде елімізге танымал боксшылар Қазақстан құрамасының сапында талай халықаралық додаларда топ жарған еді. Ал 2011 жылдан бастап Қазақстан жасөспірімдер құрамасының аға жаттықтырушысы қызметіне тағайындалды. Ол құрамада 1996-97 жылы туған боксшылар, оның ішінде Абылайхан Жүсіпов, Әбілхан Аманқұл секілді дарынды боксшылар болды. Жасөспірімдер құрамасы мен Қайрат ағамыз ең алғашқы рет 2011 жылы аға бапкер болып сайланғаннан кейін бір айдан кейін Ақтөбеде өткен Галип Чапаровтың жүлдесіне арналған халықаралық турнирге қатысты. Сол кезде есімізде Әзербайжан құрамасынан Қазақстан боксшылары бір басқа төмен болып жеңілген еді. Араға жарты жылдай уақыт салып, келесі жылы Якутияда өтетін Азия балалар халықаралық жарысқа барып, боксшыларымыз 4 алтын, 4 күміс, 2 қола медаль жеңіп, Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте 1-ші орынға шықты. Жоғарыда атап өткен әзербайжандық боксшылардың көбісінен қазақ боксшылары қарымта жекпе-жек жасап, өздерінің басымдықтарын үстем еткен еді. Қайрат Тұрсынханұлының ұсынысымен 2013 жылы жасөспірімдер арасында тұңғыш рет Азия чемпионаты қайта өзінің жалғасын тапты. Бұл Азия чемпионаты Шымкент қаласында өтті. 8 боксшымыз чемпион атанған еді. 2013 жылы Киевте өткен әлем чемпионатында Маржықпаев Рахат, Абылайхан Жүсіпов чемпион атанып, 2 боксшы күміс жүлдегер атанса, 5 боксшы қола жүлдегер атанған еді. Қола жүлдегерлердің арасында бүгінгі күнде есімі елге танымалы Серік Теміржанов та бар. Әлем біріншілігінде осылайша жалпы командалық есепте 2-ші орынға ие болды. Ал 1998-99 жылы туған жастар құрамасын жаттықтырған уақытта құрамада Садреддин Ахмедов, Бекзат Нұрдәулетов, Ағайынды Төлтаевтар, Бек Нұрмағамбетов және де көптеген талантты шәкірттер бокстың қыр-сырын үйренген еді. Ал 2015 жылы Азия чемпионаты Ташкентте өтті. Сол жарыста 5 қазақстандық боксшы финалға шығып чемпион атанған еді. Қайрат Сатжанов бастаған жастар құрамасы әлем чемпионатында 1 алтын, 1 күміс, 3 қоланы жеңіп алған еді. Ресейде өткен әлем чемпионатын Садреддин Ахмедов алтыннан алқа тағынса, Бек Нұрмағамбет пен Төлтаевтар
Ақтық бәсекеге дейін қарсылашақ келтірмей, әлем чемпионатының күмісшілігі атанған еді. Ал 2016 жылы Улан-Баторда жастар арасында Азия чемпионаты өткен. Сонда Қазақстан жастар құрамасы жалпы командалық есепте бірінші орын алды. Чемпиондар Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы, Махмуд Сабырхан, Сағындық Тоғанбай, Сабырғали Аманат. Жалпы алғанда 6 боксшымыз 6 медаль алды. Командалық есепте де Азия құрлығында қарсылашақ келмеген болатын. Ал 2003-2004 жылдар арасында туған жастар арасында әлем чемпионаты Польшаның Кельце қаласында өткен. Бұл әлем чемпионаты барысында құраманың жасақталуына тоқталатын сәттер өте көп. Жалпы чемпионаттың нәтижесіне келетін болсақ, Ташкенбай Санжар мен Аққалықов Сабыржандар әлем чемпионы атанып, Ерболат Сабыр, Елнұр Сүйінбай секілді боксшыларымыз күміс жүлдегер атанған еді. Ал соңғы ересектер арасындағы екі Қазақстан чемпионатында чемпион атанып жүрген Диас Молжігітов сол кезде 75 келі салмақ дәрежесінде қола жүлдегер атанды. Жалпы командалық есепте Қазақстан екінші орынға табан тіреген еді. Біріккен Араб Әмірлігінің астанасы Дубай қаласында бокстан жастар арасында Азия чемпионаты болды. Қазақстан құрамасы жалпы 12 медаль жеңіп, оның 8-і алтын болды. Ол кезде де командалық есепте бірінші орынға шықты. Токио Олимпиадасынан кейін әлем чемпионатына 4 ай қалғанда Қайрат Сатжанов ұлттық құрамаға бас бапкер болып тағайындалды. Сол кезде Қазақстан құрамасы 2 алтын, 2 күміс, 1 қола медаль алып, жалпы командалық есепте ересектер арасындағы әлем чемпионатының екінші орнына көтерілген еді. Токиода өткен боксшыларымыздың сәтсіз қадамынан кейін әлем чемпионатындағы нәтижеміз жанкүйерлердің көңілдерін бір көтеріп тастады. Одан кейін ересектер арасында 2022 жылы Иорданияның Аман қаласында өткен Азия чемпионатында 9 боксшы ақтық бәсекеге шығып, оның 3-ү алтын медаль алды. Көптеген жекпе-жектерде төрешілердің бұра тартуына байланысты қазақ боксшылары алтын медальден айырылған еді. Соған қарамастан командалық есепте екінші орынға көтерілдік. Ташкентте өткен әлем чемпионатының қарсаңында Қайрат Сатжановтың денсаулығына байланысты бас бапкерліктен босатылған болатын. Ташкенттегі нәтижені өздеріңіз білесіздер. 4 алтын медальмен ол кезде де әлем чемпионатында командалық есепте екінші орын алған болатынбыз. Сол айтулы жеңістердің де Қайрат ағамыздың да еңбегі сіңген тұрақтық бокс жанкүйерлері жақсы біледі. Енді Париж Олимпиадасында өткен боксшыларымыздың сәтсіздігінен кейін реформаның бастамасы ретінде Қазақстан ұлттық құрама командасының ересектер арасындағы бас бапкер және штаттағы бапкерлерді жаңадан жинақтауы болды. Бүгінгі күнде Қайрат ағамыз құраманың бас бапкері ретінде қайтадан тағайындалды. Қазақстан бокс федерациясының Инстаграмдағы ресми парақшасында Сатжанов тағайындалған күні Париж Олимпиадасындағы қателіктер мен алдағы жасалатын жұмыстарға байланысты Қайрат ағаның өзі аздап тоқталып өткен болатын. Мемлекет тарапынан Қазақстан бокс федерация басшылығы тарапынан сенім білдіріп отырғандарыңызға үлкен рахмет. Бұл бізге үлкен жауапкершілік деп білемін. Бүгінгі күні Қазақстан боксында бірқатар проблемалар бар. Ол проблемаларды өздеріңіз өткен Париж Олимпиадасында көрдік, куә болдық. Бұл ең бірінші жаттығу жоспарларының дұрыс құрылмауы және де командалармен біріккен оқу жаттығу жиындарының өтпеу себебі. Алға қойған жоспарларымыз өте үлкен. Бұл ең бірінші кіші жас өспірімдер жастар құрамасы ұлттық құрама командаларына барлығына бірдей көңіл бөлу. Қазақстанда өтетін жарыстар, іріктеу жарыстарының барлығының таза өтуі, жаттығу жиындарының барлығын бір жүйеге келтіру. Команда жұмысын жақсарту ретінде шетелдерден мамандар шақыратын ойымыз бар. Ол жәнегі жалпы дене дайындығын маманы, ғылыми топ жұмысы және де тренер-консультант. Қазақстан ұлттық құрама командасының бас бапкері болу, елге қызмет ету, ел сенімін ақтауға барым салам. Осылайша Қазақстан бокс федерациясының шешімі бойынша тағайындалған Қайрат Сатжановқа сәттілік тілей отыра оған қойылған талаптар мен жауапкершіліктерді жаңа бас бапкер сезініп отыр деген ниеттеміз. Бүгінгі күнде қазақ боксы үлкен ауызбіршілікпен, заманына сәйкес тәртіппен талаптарына жұмыс жасап, шын мәнінде қазақ боксы ауыз толтырып айтатындай үлкен жетістіктерге, тарихи сәттерге алдағы уақыттарда куә болатынымызға сеніммен қараймын. Қайрат ағамыздың басты мақсаты қазақ боксын алға сүйрей отыра, Қазақстандағы бапкерлердің біліміне де аса көңіл аудара отыра, білікті боксшылар мен білікті бапкер мамандарды дайындау миссиясын орындау керек екенін де жақсы біліп отыр. Осы сәтте барлық боксшылар қауымдастығы мен бокс жанкүйерлері болып, ауызбіршілігімізді нығайта отыра, ниетімізді түзеп, ынтымағымызға жетер амал жасасақ деген үндеуімді дұрыс қабыл алыңыздар. Мінекей достар, қазақ бокс жасасын, жеңісті күндеріміз көп болсын. Төменге барынша тілеулес жанкүйерлердің қатарынан бол, қазақ боксына сәттілік тілеп кетіңіздер.